Сәлем достар, бұл Отбасы банкінің ипотека академиясы. Бүгін біз тұрғын үйге мұқтаж азаматтар ретінде есепке тұрған әрбір адамды мазалайтын сұрақтарға талқылайтын боламыз. Мемлекеттік бағдарламаларға қалай қатысу керек? Ол мемлекеттің жеңілдетілген ипотекасы ма, әлде жалға берілетін тұрғын үй ма? Толығырақ қарастырайық. Көпшілік әлі күнге дейін бұл процесті ондаған сертификаттармен және мемлекеттік органдарға шексіз барумен байланысты деп ойлайды. Бірақ заман өзгерді, қазір бәрі цифрлық, ашық және барлығы қолжетімді болды. Бірінші және ең бастысы барлығы Өркен Отбасы банк KZ порталынан басталады. Бұл баспанаға мұқтаждардың бірыңғай базасы. Тек электрондық цифрлық қолтаңба арқылы жеке кабинетке кірсеңіз жеткілікті. Өзіңіздің мәртебеңізді, тіркелген жылыңызды бірден көретін боласыз. Егер сөз жалдамалы пәтер туралы болса, сіздің аймақта мемлекет жалға беретін жаңа үйлерді салса және банк жергілікті әкімдікпен келісім жасаса, онда банк үйлерді есепке тұрған күні бойынша таратады. Егер сіздің отбасыңызда 3 адамнан көп болса, онда соңғы 6 айдағы отбасының әр мүшесіне шаққандағы орташа табыс ең төменгі күнкөріс деңгейінің 2 есептік мөлшерінен аспау керек, немесе табыс мүлдем болмау керек. 2025 жылы күнкөріс минимумы 46.228 теңгені құрайды. Яғни 2025 жылы адам басына шаққандағы табыс 92.456 теңгеден аспау керек. Егер отбасыңызда 2 адам немесе одан да аз болса, онда соңғы 6 айдағы әр адамға шаққандағы орташа табыс күнкөріс минимумының 3,5 еселенген мөлшерінен аспау керек, немесе табысы мүлдем болмау керек. Яғни 2025 жылы адам басына шаққандағы табысыңыз 161.798 теңгеден аспау керек. Үй бөлінген кезде сізге SMS келеді. Ол хабарламада мәліметтерді тексеруге келісесіз бе деген ұсыныс болады. Сізге ойлануға 3 күн уақыт беріледі. Егер келіссеңіз, жүйе сіздің табысыңызды тексереді. Табысыңыз шартқа сай болса, пәтер сізге бекітіледі. Егер 3 күн ішінде жауап бермесеңіз, немесе пәтерден бас тартсаңыз, онда сіздің өтінішіңіз жойылады да пәтер басқа адамға беріледі. Бірақ сіз кезекте қала бересіз. Келесі рет үй бөлінгенін күтетін боласыз. Егер сіз ипотека алғыңыз келсе, онда баспана маркет жылжымайтын мүлік порталын қадағалауыңыз керек. 2.10.20, 5.10.20 немесе басқа да жаңа бағдарламалар шыққанда барлық ақпарат сол порталда шығатын болады. Сіз өтінімді онлайн бересіз. Біраз уақыттан кейін сайтта кім өткенін, кім резервке қалғанын көрсетеді. Егер сіз өтсеңіз, SMS хабарлама келеді және банкке барып төлем қабілетіңізді растауға 5 күн уақыт болады. Банк тексерісінен сәтті өтсеңіз, әкімдікпен келісімшарт жасап, өз үйіңіздің иесі боласыз. Ал жалдамалы үйді субсидиялау жүйесі өзгермейді. Мемлекет пәтер жалдап отырған отбасының ақысын ішінара пәтер иесіне тікелей төлеп бере алады. Бұл есепте тұрған азаматтар үшін үлкен қолдау болып саналады. Шығындардың бір бөлігін мемлекет өтейді. Сондықтан отбасы өз кезегін күтіп жүргенде немесе болашақта үй сатып алуға дайындалып жатқанда жақсы жағдайда өмір сүруге мүмкіндік алады. Мұндай субсидияға әлеуметтік осал топтағы азаматтар өтініш бере алады. Көп балалы отбасылар, мүгедек баласы бар немесе оларды тәрбиелеп отырған отбасылар, жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалғандар. Сондай-ақ бірінші және екінші топтағы мүгедектер. Отбасы банкі бұл процесті барынша жеңіл әрі түсінікті етіп ұйымдастырды. Барлық ақпарат ашық, өтінімді өзіңіз бере аласыз және оның барлығын онлайн қадағалай аласыз. Бұл бұрынғы күрделі бюрократияны әділ әрі ашық жүйеге айналдырған үлкен өзгеріс. Сондықтан есепте тұрған әрбір азамат өз мүмкіндігін белсенді пайдалану керек. Жай күтіп отырмай, Өркен және баспана маркет порталдарындағы хабарландыруларды бақылап, өтінім беріп, бар жеңілдікті қолданған дұрыс. Өйткені бүгін тек кезек күту емес, отбасының жағдайын жақсартуға нақты мүмкіндіктер бар. Сіздермен болған ипотека академиясы.